бұдан мемлекеттік қызметке орналасу тәртібі өзгеруі мүмкін бүгін парламент мәжілісінің жалпы отырысында осы мәселе қаралды мемлекеттік қызмет туралы заң жобасына енгізілген бірқатар өзгерістерді депутаттарда да жан жақты талқылады құжаттағы соңғы жаңалықтар туралы мәжіліс отырысына қатысқан тәшіміз оңғар алпысбайұлынан білсек оңғар қандай өзгерістер бар құжатта рахмет шерхан қайырлы күн құрметті телекөрермендер иә бүгін мәжілістің жалпы отырысында қаралған көп мәселенің бірі бұл мемлекеттік қызметкерлерге қатысты болды енді халықтың ә, жоғын жоқтап мұң мұқтажын ескеруге тиісті мемлекеттік қызметкерлер үшін талап күшеймек яғни бұрынғыдай а б корпусына сұрыптаудан өтіп тестілеуді тапсырған соң лауазымды тұлға болып шыға келуге болмайды яғни ә, көбінесе бұл ә, министрлердің орынбасарларына қатысты мәселе министрдің орынбасары болып тағайындалу үшін ол сол саланың маманы болу керек Ә, мысал айтатын болсақ ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары болу үшін ол осы салада бұған дейін білім алған болу керек осы салада жұмыс істеген болу керек сол жұмыста жақсы нәтижелерге қол жеткізілген болуы керек осындай тәртіптерді бүгін мемлекеттік қызмет істері агенттігі ұсынып отыр ә, одан соң ауыл ауылдық жерлердегі мемлекеттік қызметкерлердің кадр тапшылығын жоюға байланысты да ұсыныстар айтылды қазіргі уақытта ауылдық жерлерде мыңға жуық маман жетіспейтін көрінеді оны шешу үшін агенттік ә, мынадай ұсыныс жасады қазір елімізде жұмыс істеп тұрған дипломмен ауылға бағдарламасын осы мемлекеттік қызметкер ә, мемлекеттік қызметкерлер үшін пайдалануға болады деді ол үшін ә, бюджеттен алдағы үш жылға алпыс миллиард теңге бөлінбек оның жыл сайын жиырма миллиард теңгесі іске асырылып отырады яғни ауылдық жерлердегі әкімдікке барған адам баспана алу үшін одан бөлек өзінің қаржылық жағдайын дұрыстап алу үшін қаржылай көмек және баспана алу үшін ә, пайыздық мөлшерлемесі өте аз несиеге қол жеткізе алады осылайша ауылдық жерлердегі мемлекеттік қызметке деген мамандардың қызығушылығын арттыру көзделіп отыр бұл ұсынылған заң жобасы бүгін бірінші оқылымда мақұлданды заң жобасы әзірге нақты қашаннан бастап күшіне енетіні белгісіз бұдан өзге де тақырыптар осы жалпы отырыста қаузалды оларда жаңалықтарымыздың алдағы шығарылымдарында айтамыз шерхан сөз өзін.